Сәлем, достар! Бүгін менде мини влог тағы да. Достар, өтінемін, лайк басып кетіңіздерші. Мынау менің аспаннан бір не түсті. Осылайынан переход жасадым. Бідің дедім да, осылайынан әдемі болып қалған бар. Сосын тағы да лайк басыңыздаршы деп түсірдім. Мынау не деп ойлайсыздар? Әрине, бұл это дәптер, блокнот. Өзімше билеп алдым, тренд түсіріп, тренд түсіріп биледім, жаттығу жасадым. Қуып кеттім сәл, тезірек жасап кеттім. Осылайынан тағы да лапканы ұстайын деген, жоғалып кетті. Сосын тағы да биледім, қуып кеткенім бар енді. Сосын өзіме қарап, тағы да суланып қалғаным бар. Сосын бір жаққа бардым. Қараңыздаршы, достар, мынандай болып қалыпты. Енді тағы да қосымшама бара жатырмын. Келген кезі мына өзімше болып тұр. Мына жақта сіңіліме осындай қос не, ініміз осындай. Мынау менің подругам. Вот мынау енді өзім кішкене кешке жақын шықтым. Мынау телевизор, телепульттер, мынау сағат. Мынау енді всем пока, қысқа болып.